Жаңа Қазақстан қоғамын құратындар саясатқа белсене араласуы керек. Сондықтан алдағы науқан сіз бен біздің болашағымызды тікелей әсер ететін маңызды сәт. Бұл туралы Жамбыл жеріне жұмсапармен келген мәжіліс депутаттары айтты. Олар 5-ші маусым күні өтетін республикалық референдумға әр азамат қатысу керек деп санайды. Алдағы науқан туралы тұрғындарға жан-жақты түсіндірілуі тиіс. Сол себепті мәжілісмендер бүгін ауыл ақсақалдарымен және мектеп мұғалімдерімен жүздесті. Сайлаушыларға референдумның мән-маңызын насихаттады. Халық қалаулары қараша мен етене жақын болуды көздейді. Депутаттар апта аяғына дейін аймақтағы аудандарды аралап шықпақ. Кездесу барысында Бұқараның ұсыныс-тілектерін де тыңдауға ниетті. Атап айтқанда парламент мәжілісінің депутаттары республикалық штаб мүшелері республикалық референдум өткізу шараларына дейінгі халықты ақпараттандыру жұмыстарына қатысады. Кез келген қоғамда, әсіресе дамыған қоғамда халықтың сенімі, көпшіліктің пікірі қоғамның үні деген ерекше маңызды. Осы орайда референдумның халықтың пікіріне ашық пікіріне сүйеніп шығаруын халық өздері де қолдап отыр. Сондықтан да бұл референдумның бүкіл халықтық дауыс беру мағынасы мен сипатымен қазір халықтың арасында кеңінен талқыланып отыр. Ең бастысы халық хабардар.